Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандылық мектеп түлегі бірыңғай ұлттық тестілеуден 97 балл жинап, жоғарғы оқу орнына грантқа түсе алмай қалған. Өзінен төмен балл алған 10 баланың грантқа өтіп кеткенін қалай түсінуге болады? Аймағымызда дәстүрлі түрде өтетін тіл жанашыры байқауында жүлдегерлерді облыс әкімі марапаттады. Байқаудың биылғы ерекшелігі қазақ тілін үйреніп, байқауға қатысқан өзге ұлт өкілдерде көбейіп келеді. Қаламызда алғаш рет қазақ тілінде сыбайлас жемқорлықтың зардабын көрсететін спектакль қойылды. Қарағандылық мектеп түлегі бірыңғай ұлттық тестілеуден 97 балл жинап, жоғарғы оқу орнына түсе алмай қалған. Өйткені таңдаған мамандығына гранттан қағылып қалған. Есесіне өзінен төмен балл алған 10 бала мемлекеттік грант иелері болып шыға келген. Білім министрлігінде әуелі грантқа іліккендердің барлығы тұл жетімдер деп ақталғанымен, кейін ол ақпарат расталмады. Ұлттық бірыңғай тестілеуден өтемін деп кітаптан басын көтермеген Назым Рымқанова дайындықтың зая кеткеніне әлі де ашынады. Әсіресе ата-анасының үмітін ақтай алмағаны жаныма ауыр тиді деп отыр. Тестілеуден 97 балл жинап, көңілі қалаған мамандыққа грантқа түсемін деген мақсаттың орындалмағанын комиссия мүшелерінен көреді. Әсер етеді, әрине, өзім болашағымды ойлағанда түспей қалсам, енді ата-анамды жағдайда кеп тұрғанда жоқ, мені ақыл оқытуға. Таңдаған мамандыққа грантқа іліккендердің тізімін көргенде Назымның ата-анасының да төбе шашы тік тұрды. Өйткені грант иелері атанған 10 баланың ұпайы әлде қайда төмен екен. 97 балл алған Назымның ауылдық квотасы болып тұрып, тегін оқу бөліміне түсе алмай қалғаны бассыздық деп отыр. Сондықтан білім және ғылым министрлігінен қайта тексеріс жүргізуін талап етеді. Астанаға баруды жөн көрдік. Келесі күнінде Астанаға жол жүрдік. Ондағы ойымыз департамент басшысымен кездесу, тіпті болмаса министр, білім министрі Сағадиевтің приемына да кіру болатын мақсатымыз. Бірақ о жерде бізді қабылдау бөліміндегілер министрдің несіне кіре алмайтындығымызды айтты, өйткені біз ол үшін бір апта бұрын... Ол түсінікті, иә, ол түсінікті. Анау, нені айтыңызшы, сан процесі анау? Қаншықты бірінші, не деп айтты, екінші не деп айтты? Сосын кейін онда бізді департамент басшысының... Ал білім беру және ғылым министрлігіндегілер грантты тұл жетімдерге бердік деп ақталады. Ал Назым Рымқанова жинаған бал таңдаған 4 мамандықтың біреуіне де келмей қалған сөздерінше. Сондықтан грант бөлетін комиссия мүшелерінің жұмысын тексеруге негіз жоқ деп отыр. Ауыл квотасы бойынша 101 балл. Төртінші мамандықты әлеуметтану мамандығы. Аталған мамандыққа шектік бал жалпы конкурс бойынша және қазақ бөліміне 101 балды құрады. Осыған байланысты Назым Рымқанова 97 балымен өз көрсеткен мамандықтары бойынша грантқа ілінбеді. Дегенмен Назым Рымқанова да ата-анасы да грантқа түскен 3 баланың толық жанұяда тәрбиеленгеніне сенімді. Сондықтан жанайқайын біреу естір деген үмітпен прокуратура мен жемқорлыққа қарсы агенттігіне арыз түсірді. Ал амалы қалмаған мектеп түлегі жоғары оқу орнының ақылы бөлімінде білім алуға мәжбүр. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда тіл жанашыры байқауының жүлдегерлерін облыс әкімі Ерлан Қошанов марапаттады. Байқау жылдағы дәстүрге айналған. Биылғы жылы 7 адам лауреат атанды. Оның ішінде үздік телехабар аталымының жүлдесін бірінші Қарағанды телеарнасының хабар жүргізушісі Гүлнұр Жәкен иеленді. Облыс әкімінің тіл жанашыры сыйлығы 2012 жылдан бері жалғасып келеді. Биыл байқауға 56 үміткер қатысқан. Мерекелік шараны бастап сөз алған облыс әкімі Ерлан Қошанов ана тіліміздің мерейін асырып жүрген жандарды жүлделерімен құттықтады. Айтуынша өзге этностардың арасында да қазақ тіліне қызығушылар көбейіп келеді. Сондай-ақ үш тілді білу заман талабы, ал қазақ тілі барлық ұлттың басын қосатын құрал болып қалмақ. Жыл сайын тіл жанашыры аясында осындай бір пайдалы мәселені шешу отырған болса, байқаудың нақты жәтшесі осы болар деп мен ойлаймын. Мұның барлығын не үшін жасап отырмыз? Қазақ тілі қоғамы бар, жазушылар одағы бар, зиялы қауым бар, біздің қауымдар бар.
сіздерге қазақ тілінің қолдану аясын кеңейту бағытында шараларды жандандыру қажет деп ойлаймын. Бүгінгі күнде қазақ тілінде сөйлейтін өзге ұлт өкілдерінің саны күн санап өсіп келеді. Бұл қуанарлық жағдай. Тіл жанашыры байқауы өңірде қазақ тілінің мәртебесін көтеруге арналған. Олардың арасында кәсіпкерлер, мемлекеттік қызметкерлер, журналистер, өзге ұлт өкілдері мен бірнеше тілді меңгерген жандар да бар. Соның ішінде бірінші Қараған телеарнасындағы бірнеше хабардың авторы Гүлнұр Жәкен үздік телехабар аталымының жеңімпазы атанды. Бұл жүлде тек қана менің емес, сонымен қатар жалпы бірінші Қарағанды телеарнасының жеңісі деп білем. Себебі бір хабарды эфирге шығару барысында барлығымыз ұжым болып жұмыс атқарамыз. Бұл үлкен еңбек және осы жүлденің бізге бұйырғанына мен өте қуаныштымын. Мемлекеттік тілді дамытуға өзіміздің үлесімізді бұдан ары де қоса береміз. Сондай-ақ ең жас тіл жанашыры 15 жастағы Евгений Янке тіл білгірі атанды. Ол Шет ауданындағы Жамбыл Ақылбаев атындағы гимназияда оқиды. Ал Абай ауданындағы Абай Ақиқат газетінің бас редакторы Гүлнұр Абиева тіл жаршысы аталымының иегері болды. Гүлнұрдың пікірінше ауданда көптеген өзге ұлт өкілдері тұрады. Газет осынау жергілікті халық пен биліктің арасында алтын көпір болып, ана тілімізді насихаттап келеді. Журналистика саласында бұл билік пен халық арасындағы алтын көпір болғандықтан мен әрдайым халықтың мұңын билікке, билікте болып жатқан жаңалықтарды халыққа жеткізуге міндеттімін. Оның ішінде қазақи болмыс, қазақи салт-дәстүрлерді соған қоса халыққа жеткізіп, соларды жариялап отыруға біз тиістіміз деп ойлаймын. Шара аясында әр аталым бойынша 250 мың теңгеден сыйлық тағайындалған, ал 1 миллион теңгелік бас жүлдені жергілікті журналист Әшімхан Жампейісов иеленді. Мереке иелерінің құрметіне концертті бағдарлама ұйымдастырылып, өңірдің өнерпаздары өнер көрсетті. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов самбадан Азия ойындарының чемпионы Бағлан Ибрагимовке пәтер кілтін табыс етті. Бүгін аймақ басшысы Джакарта төрінде ел абыройын асқақтатып келген спортшылармен кездесті. Неравнодушные наши земляки решили подарить ключи. Я просто вручаю. Жезқазған қаласындағы жаңа пәтер және 1,5 миллион теңгенің сертификаты. Бұл самбодан жазғы Азия ойындарының чемпионы Бағлан Ибрагимовқа берілді. Бағлан алғашқы белдесулерінің бірінде мұрнынан қатты соққы алып, жарақаттанған болатын. Алайда тыныс алу қиын болса да, арқа спортшысы жарысты жалғастырып, алтын медальға қол жеткізген. Жалпы Бағлан бұл спорт түрімен 15 жылдан аса уақыт шынығуда. Спортшы қазақ елінің қолдауының арқасында жеңіс тұғырынан көрінгенін айтады. Іште сенім болды, өйткені артында өзімнің бапкерім тұрды, қазақ елі тұрды, осы Қарағанды облысы тұрды, тек іште алтынын алам деген ойда бардым. Ақтық сайыста күрескен моңғол палуаны ол, мен екі ай бұрын Азия чемпионатында күрескен, онда да ұтқам ауырту әдісімен, сол жеңісімді қайталай алдым. Бағланың бапкері Саят Серіков шәкіртіне риза. Оның айтынша алға қойған мақсаттарды толық орындап, үмітін ақтаған. Енді қараша айында Румыния мемлекетінде өтетін әлем чемпионына дайындалу үстінде. Біз өзіміздің қойған мақсатымызды орындап, енді нәтижені толық орындап деп ойлаймын. Бас қараша айында әлем чемпионаты бар. Сол енді әлем чемпионатына оқу-жаттығу жиындар өтеді. Сол әлем чемпионатына дайындалып отырып. Жалпы 18-ші Азия ойындарына өңірімізден 34 спортшы барды, олар 10 спорт түрінен сайысқа түсті. Бүгінде Қарағанды облысының қоржынында 1 алтын, 3 күміс және 7 қола бар. Облыс әкімінің марапатынан бөлек әр жүлдегер ұлттық олимпиада комитетінің ақшалай жүлдеге ие болды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов спортшыларды жеңістермен құттықтап, Қарағанды облысын мақтаныш екенін жеткізді. Өте жақсы нәтижемен оралдыңыздар. Қазақстанның намысын қорғадыңыздар. Сол үшін сіздерге бүгін үлкен рахмет айту үшін жиналып отырмыз. Сіздерді жеңістеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Бұдан бөлек облыс әкімі жүлдегерлер лайықты деңгейде нәтиже көрсеткенін айта келе, алдағы уақытта да спортшыларға қолдау болатын жеткізді. Сондағы еліміздің даңқы үшін жаңа спорттық көрсеткіштер тіледі. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Орта білім ұйымдарыда сыбайлас жемқорлықтан арылмай отыр. Осынау келеңсіздіктерді жою мақсатында мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі республикалық деңгейде онлайн конференция өткізді. Шараға білім және ғылым министрлігі мен агенттік басшылары және өңірдегі аталмыш сала басшылары мен өкілдері қатысты. Мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлықпен күрес департаменті қызметкерлерінің пікірінше, мектептегі барлық қаржы жинау шаралары жемқорлыққа жеткізеді. Аймағымызда осынау департаменттің жанынан коррупциямен күресетін мониторингтік топ құрылған. Аталмыш мобильді топ өңірдегі жемқорлыққа жеткізетін жағдайдың алдын алып бақылап отырады. Жыл басында орта білім мекемелерінің басшыларына да оқушылардан ақша жинау жемқорлық болып саналатыны ескертілді. Білім министрінің орынбасары, вице-министр ешқандай ақша жиналмау керектігі туралы білім ұйымдарында өзі мәлімдеме жасаған болатын. Енді бұл жерде қандай жағдайлар болуы мүмкін? Бұл жерде жаңағы мектепке керек қаражатты алу барысында олар дер кезінде өздері сұраныс бермейді. Білім басқармасына, білім бөліміне, әкімдікке, жергілікті бюджетке. Сондықтан осындай мәселелер орын алып жатады. Республикалық онлайн конференцияда мәлім болғандай, кейбір өңірде оқушылар тесттен өткізуде де қаржы жиналған. Оған қоса сала қызметкерлерінің еңбек ақысының төмендігі де мұғалімдерді жемқорлыққа итермелейді. Сондай ақ мектеп басшыларының жұмысты дұрыс ұйымдастыра білуі де келеңсіздіктерді азайтуға септігін тигізеді. Сондықтан бар мәселені ұжыммен кеңесе отырып, тиімді шешкен абзал. Естеріңізге сала кетсек, агенттікте 14-24 кол орталығы қызмет атқарады. Онда азаматтар аты жөнін көрсетіп, сыбайлас жемқорлық бойынша ұсыныс шағымдарын айта алады. Сондай ақ мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевтың Фейсбуктегі парақшасына, жеке блогына және электронды поштасына хабарласуға болады. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды тұрғындары тегін толық медициналық тексерістен өтуге мүмкіндік алды. Өткен демалыс күні барлық ем алу мекемелерінде ашық есік күні ұйымдастырылды. Дәрігерлер науқастарды жолдамасыз қабылдап, диагностикалық тексеруден өткізді. Аталмыш шара денсаулық фестивалі мен отбасы күніне орайластырылған. Қарағандылықтар алдын ала тіркелусіз және ыңғайлы уақытта ем алуға мүмкіндік алды. Білікті дәрігерлерден медициналық кеңес алған тұрғындар бұл күні озық қондырғыларында қызметіне жүгінді. Нөмір 1-ші қалалық ауруханасында гинекологиялық және акушерлік ем алу орталығы жұмыс жасайды. Ауруханадан тыс бұл орталық сәуір айында ашылған. Алғаш тексеруге келгендердің бірі Аққу Көрпілдесова, қала тұрғыны, мамандардан кеңес алып тегін қаралды. Демалыс күндері осында келіп, ашық күні өтіп жатыр, соған мамандардан қаралып, дәрігерлерден кеңес алып, тексеріліп жатырмыз. Осындай ашық есік күндері өте жиірек өтсе, жақсы болар еді. Ал бұл күні нөмір 1-ші емхана алдында флешмоб ұйымдастырылды. Аталмыш ем орталығындағы ақ халаттылардың қабылдауына келген науқастардың қарасы қалын. Іс-шара аясында қала тұрғындары емхананың жетекші дәрігерлеріне тегін кеңес алып, көз қысымы мен диагностикалық тексеруден өтті. Осындай шараларда біз көп деген көз ауруларына шалдыққан адамдарды табамыз. Ол өте жиі келетін катаракта және глаукома. Бұл ең бірінші көмек және профилактика, көз ауруларының профилактикасын жасау болып табылады. Осындай акцияға өте көп адамдар келеді, сондықтан өз септігім тигізіп отқаны өте қуаныштымын. Ашық есік күні өтетінін алдын ала хабардар болған қалалықтар мүмкіндікті құр жібермеді. Іс-шара аясында артериялық қан қысымын өлшеу, қан құрамындағы глюкоза деңгейін, холестеринді, артық дене салмағын анықтау, көз және жүрек аурулары сынды дерт түрлері бойынша түрлі тексеруден тегін өтіп, кеңестер жүргізілді. Айта кету керек, қыркүйек айында кардиолог күніне орай барлық емдеу орталықтарында ашық есік күнін өткізу жоспарда. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық ішкі істер департаментінде мемлекеттік тілді меңгеру бойынша байқау өтті. Тәртіп сақшылары қазақ тілді білу ғана емес, күнделікті қызметінде дұрыс қолдана алғаны үшін алғыс хаттармен марапатталды. Іс-шара 5-ші қыркүйекте атап өтілетін тілдер күніне орай ұйымдастырылды.
Құтбаева Семхан Сағат қызы Қарағандық. Көрбаев Алдархан Бескемпір. Қазалиева Қалима Құрман. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінде дәстүрге айналған шарада мемлекеттік тілді білгені және күнделікті қызметінде дұрыс қолдан алғаны үшін өзге тәртіп сақшыларына алғыс хаттар табысталды. Денис Сафонов құқық қорғау саласында қызметте жүргеніне 18 жыл болды. Ұлты орыс болса да қазақ тілін жетік біледі. Оның пікірінше еліміздің әрбір азаматы ұлты мен дініне қарамастан мемлекеттік тілді білу қажет. Қазақ тілін жақсы білгені үшін алғыс хат алдым. Өзі тілі мен басқа тілдерді оқу керек. Қазақстанда тұрғандықтар қазақ тілі білу керек. Рухани жағдайын көтеру барысында мәселелер қозғалған. Сондай-ақ Мұхтар Әуезов атындағы кітапхана қызметкерлері мемлекеттік тілде кітап көрмесін ұйымдастырды. Онда сөздіктермен қатар қазақ тілі этикасы, Астана тарихы сынды кітаптар қойылған. Шара барысында қазтест тапсырған 13 қызметкер жақсы нәтиже көрсеткендер үшін марапатталды. Ішкі істер департаментінің бастығының орынбасары Ардағын Тықпаев мұндай шаралар полиция қызметкерлері арасында патриотизмді тәрбиелеп қана қоймай, мемлекеттік тілді қолдану аясын кеңейтуге септігін тигізетінін атап өтті. Тіл адам мен адамды, ұлт пен ұлтты жақындастырып, табыстыратын өзгеше құрал. Сондықтан да біз оны халықтар арасындағы достықтың бастауы, олардың ынтымақтастығы мен береке бірлігінің тірегі ретінде қасиет тұтамыз. Мемлекеттілікті дамыту, рухани жаңғыру біздің дамуымыздың ең басты қағидасы. Сіздерді Қазақстан Республикасы халқының тілдері күні мерекесімен жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, бақыт және береке бірлік тілеймін. Марапаттау рәсімінен кейін өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте тақырыбында полиция бөлімдері өзара сайысқа түсті. Мұндағы мақсат салт-дәстүрді дәріптеу мен тарихты білу және қазақтың жетік меңгеру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Байқауға қатысқан тәртіп сақшыларының қабілеті мен шеберлігін, өнерін арнайы құрылған қазылар алқасы сараптап бағалады. Нәтижелер бойынша бірінші орынды оңтүстік-шығыс полиция бөлімі жеңіп алса, екінші орынға октябрь бөлімі қол жеткізді. Үштікті теміржолшылар полиция бөлімі қанжығаларына байлады. Барлық командалар бағалы сыйлықтармен, құрмет грамоталарымен марапатталды. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда алғаш рет қазақ тілінде сыбайлас жемқорлықтың зардабын көрсететін спектакль қойылды. Драмалық туынды мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті тапсырысы бойынша сахналанды. Қойылымды алғашқылардың бірі болып шенеуніктер тамашалады. Ондағы мақсат мемлекеттік қызмет саласында сыбайластықтың алдын алу болып табылады. Шуламан, начальник, бәрі дұрыс қал жемеңіз. Кім дейін? Начальник. Әйел тағдыры спектаклінде қазіргі қоғам бейнесі ашық көрсетіледі. Мемлекет қазынасының қолы жеткен шенділердің ақшаны талан таражға салуы, бірін-бірін алдау, арам пиғылын жүзеге асыру үшін пайдалану. Соңында сотталып, абақтыға қамалған жемқора елдің ащы зары. Оқиғаның желісі өмірден алынғандықтан көпшіліктің көңіліне ой салады. Және тәрбиелік маңызының зор екендігін айтады сыбайлас жемқорлықпен күресушілер. Театр репертуарында кеңінен танылған шығарма, өйткені және сол арнайы осында халық арасында зор бағаға ие болған, соның ішінде осы адамгершілік, сыбайлас жемқорлыққа қарсы манет сияқты құндылықтарды дәріптейтін шығарманы арнайы театр ұжымымен бірлесіп мемлекеттік қызметшілер үшін ұйымдастырып отырмыз. Мемлекеттік тілді қолдау мен сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында аймағымызда жұмыстар жиі ұйымдастырылады. Осында игі бастамалар адамның рухани дамуына, көңіл көкжиегін кеңейтуіне оң әсерін тигізеді. Қойылымды тамашалауға келген мемлекеттік қызметкерлер спектакльден үлкен әсер алғандарын және туынды терең ой салғанын айтады. Негізі шыны керек, бірақ бір ой салады адам кішкене ойланады. Негізі біздің өзіміздің жаңағы жұмысымызбен, кәсібімізбен байланысты ғой барлығы. Жақсы тәрбиелік мәні бар деп ойлаймын. Қойылым режиссері Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Сламбек Жұмағали, ал авторы Аманбек Жапаров.
Алдағы уақытта театр ұжымы аталмыш драмамен Қарағанды облысы бойынша гастрольдік сапарға шығуды жоспарлап отыр. Бұлда аймақтарда жемқорлық дертінің алдын алып, қоғам санасын жаңғырту мақсатында қолға алынбақ. Шолпан Амантай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.